Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі тақырыпта қыз бала ұлттың ұяты, халықтың шырайы. Халқымыз қызды қырық үйден тыю, қала берсе қара көңнен тыю деген мақалға қаншама философиялық ой сыйғызған. Ертеңгі ана бүгінгі қыздарымызды тәрбиелеу ананың және барша қауымның міндеті. Яғни қыз бала тәрбиесіне тек қана анасы ғана жауапты емес, бүкіл ауыл ру жауапты болып отыр. Қыз баланы құрметтеу олардың алдында дөрекі сөйлемей, ізетті болу халқымыздың игі дәстүрлерінің бірі. Қыз ең қасиетті сөз, қасиетті болатыны бүкіл адамзат қыздан тарайды. Қыз келін болады, келін анаға айналады, ал ана әже деген зор дәрежеге жетеді. Осы үшеуі арқылы ұрпақ өсіріп, ұлт қатарын көбейтеді. Ұлттың бойындағы бар жақсылық қасиеттерін, тілін, дінін, әдет-ғұрпын, салт-санасын, дәстүрін немересіне, шөбересіне жеткізуші, дамытушы әрине әйел ана. Халқымыздың ырысты ынтымағын, береке-бірлігін, туыстың татулығын іске асыратында, ұйымдастыратында әйел ана. Ағайын тату болса ат көп, абысын тату болса ас көп деген ұлағатты сөз осыдан туса керек. Бала тәрбиесі игілікті іс, берер де сұрау да жемісі де мол. Тәрбиесі баласының ең өзектісі. Халықты ағаш түзу өсу үшін оған көшет кезінде көмектесуге болады, ал үлкен ағаш болғаннан оны түзете алмайсың деп белгі айтылмаған. Сондықтан баланың бойынан жасайтынын ізгілік, мейірімділік, яғни адамгершілік құнды қасиеттерді сіңіріп, өз өзіне сенімділік тәрбиелеуді отбасы мен педагогтар шешуші рөл атқаратыны белгілі. Бүгінгі ұл ертеңгі әке, ол әкеге қарап өседі. Бүгінгі қыз ертеңгі ана, ол шешеге қарап өсіп бой түзейді. Балаға білім, тәрбие беруді басты тұлға ұстаз болса, оның жалғастырушы, демеуші ата-ана және қоғам. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.